Енді осы алдан қалған осы жұмыста жүргеннен кейін бірінші мәселе әрине ақпараттық түсіндіру тобы. Себебі осы біздің жатағында бой алдырған бауырларымыздың көп мәселесінде осы үгіт насихаттың болмағаны, советтік идеологиядан кейін оны құрып орнына ештеңе бере алмағанымыздың жаңағы ақпараттың дұрыс болмағанынан дұрыс түсінбегеннен кейін осы керағыма келіп жатқан бауырларымыз бар. Сондықтан осы ақпараттық түсіндірме тобының семинары өте орынды, өте қажет деп есептеймін. Себебі бүкіл осы жұмыста осы менің ойымша, пайымдауымша профилактика дейміз ғой, ақпараттық түсіндіру, сол 80% осы жұмыста. Ол кетіп қалған адамды қайтарамыз деп артынан қуалап жүргенше, бізге қазір халықпен, елмен, әсіресе жастармен осы жұмыс өте қажет, өте қажет. Сондықтан мына сіздердің осы ұйымдастырып отырған шараларыңыз, бүкіл Қазақстан бойынша ұйымдастырып отырғандарыңыз өте орынды, маңызды. Себебі осы уақытқа дейін көзіміз көргені, ақпарат насихат топты құрған кезде жаңағы аудандық әкімшіліктер адамдардың санын ана елді азаматтар деп діннен хабар бар ма, жоқ осы үгіт насихат жұмысын жүргізе ала ма, жүргізе алмай ма, оған қарамай жаза салатын. Қайсысы керек соны жаза салады. Ол да қатыспайды бірін. Анадай болады ғой, сапа деген мәселесі жоқ болды. Сондықтан қазір егер мынаусын сіздер ұйымдастырып түсіндірме жұмыстарын жасап мастер класс дейміз ғой, қазір өтіп жатқан осылардың бәрінен ақпараттық түсіндірме тобының мүшелері көп нәрсені үйренеді, соны өздерінен тағы да осы жақсы жұмыстар жасаса ең маңызды шара болады. Сондықтан мен өте қуаныштымын осыны ұйымдастырғанымызға.